Мен Айнырмын, Айнур Ильясовамын. Жүрегі кең, көңілі дархан даладай, аналардың ізімен келе жатқан жас анамын. Жүктілік кезінде, жүктімін деп, артық тамақ ішпе. Көп нан жеме, көп тәтті жеме дегендерді талай естейміз. Артық салмақ қоспасын дегендер ғой. Оның үстіне бала да өсіп кетуі мүмкін. Шынымды айтсам, мен де жүкті кезімде артық салмақ қосып алам ба деген қорқыныш болды. Сендерде де осындай сезім болып тұра ма? Онда осы тақырыпта сөз қозғайықшы бүгін. Қайырлы күн қыздар. Ал бізде бүгін қонақта 4 баланың анасы, мұғалім Балнұр. Балнұр, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Қалыңыз қалай? Шүкір, жақсымыз. Балаларыңыз нешеде? Үлкен ұлым 8-де, кішкентай 2-де. Негізі жүктілік кезінде салмақ қостыңыз ба? Жүктілік кезінде салмақ қостым, одан кейін жаңа айтылып өтілді ғой, 4 баланың анасымын деп, әрбір баладан кейін салмақ қоса бердім. И осы 4-ші баламды босанғаннан кейін салмағым арта түсіп 95 килограммға бардым. Енді сол салмақпен арылып, бүгінде осындай нәтижеге жетіп отырмын. Тамаша, керемет. Ең бірінші жүктілік кезінде қанша салмақ қостыңыз? Бірінші жүктілік кезінде 9 айын барысында 18 килограмм қостым. Одан кейін босанғаннан кейін минус 6 килограмм. Минус? Одан кейін уақыт өте жаңағы балаға сүт болсын. Біз енді қазақтың әйелі болғаннан білесіз ғой, жаңағы тары мен каша жейміз, сүтке тары қосып ішеміз. Қайттан 6 килограмм, одан 7 килограмм сетіп қоса бердім. Ал енді қайтып сонда қалпыңызға келдіңіз. Негізі босанғанға дейін салмағыңыз қанша болды? Тұрмысқа шыққанда салмағым 48 болған ғой. Одан кейін 4-ші қызымды ол кезде 62 мен көтеріп, босанғаннан кейін салмағым 95 килограмм. Енді былайша айтқанда сіз тәжірибелі анасыз, осы салмақты қосып, одан арылғанды білесіз. Қайтып барыласыз, не істейсіз? Спортқа барасыз ба, жаңағы фитнес залға барасыз ба, жоқ әлде ондай уақытыңыз бар ма негізі? Әрбір баладан кейін енді басында 6 айға дейін өз өзімді тамақтарымды уақытылы жеп солай жүрдім. Одан кейін уже тамақты азайта бастадым 6-дан кейін. Одан кейін сүтті шайларды 6 айдан кейін уже сүтті шайлар тоқтата бастадым. Сонда нан жемейсіз? Нан жемейсіз. Тәтті жемеймін. Кешке жемейсіз? Кешке ештеңе жемеуге тырысып. Одан кейін стретчингқа бардым, кішкене мынау аяқтарымда ісініп кеткеннен кейін проблемалар болды. Толықтықтың нәтижесінде варикозымды ісіп, ол варикоз енді ауырғаннан кейін адамның аяғы іседі ғой. Сөйтіп ісіп, содан кейін стретчингқа бардым. Соның нәтижесінде одан да салмақ тастаулар болды. Әрбір баладан кейін спортпен шұғылданып, и кейінгі кездері диетолог мамандарға жүгінетін болдым. 4-сінде тіпті көп салмақ қостым дедіңіз, 95. Сол кезде өзіңізге қандай да бір қиындықтар туындады ма? Білмеймін, енді артық салмақтан кейін жаңа варикоз болды дедіңіз. Енді өзіңіз ойлаңыз, 95 килограммен кухняда жүрудің, ас бөлмеде жүрудің өзі оңай емес. Жаңа ары-бері жылжу, балаларын жүгіріп ары-бері жүрген кезде оны артынан жетіп алу деген, енді оның бәрі үлкен салмақ. Одан кейін бірден бір жаңа әйел адамның, жолдасымыздың сөзіне кеп тоқтаймыз ғой, сол жолдасыма ұнамай бастадым. 95 килограмм болғаннан кейін оның да көздері криво қарайтын болды, сеніз ба? Сонда бірдеңе дедім ма сізге? Иә, енді. Жалмау деп. Не болды, толып кеттің ғой деген сияқты жаймен намектар түсіне бастадым. Содан кейін енді тырыстым өзім жақсы азуға, стретчингқа барып, содан біздің енді ықшам ауданымызда сол стретчинг қана бар, фитнес жоқ. Сол жерде соған барып кішкене жаттығып, соның нәтижесінде кішкене салмақ арылттым. Сөйтіп қазір қанша келесіз? Қазір 63 келемін. 63. 32 келі тастадыңыз. 32 килограммды қанша уақытта тастадыңыз? Енді 32 келіні бірден тастау мүмкін емес. Одан кейін ол біздің жаңа сұлулығымызға да кедергі келтіреді. Сөйтіп 6 айдың көлемінде тастадым. Бәрекелді. 32 килограмм. Бәрекелді. Өте жақсы көрсеткіште ойлаймын қыздар. Мінекей үлгі ретінде балдырға қараңыздар, мотивация болсын. Қайдан осындай ру қаласыз, ду қаласыз, жаңағыдай әр босанғаннан кейін өзіңізге келу сізге қиын емес пе?
енді мотивацияны қазір интернет дамыған заман ғой, интернеттен қараймыз, аффирмация айтамыз, мен арықпын деп айнаға қарап, азамын деген өзімізге мақсаттар қоямыз. Одан кейін жаңағы түрлі онлайн марафондарға қатысу, қазір негізі фитнес бойынша да жақсы онлайн марафондар бар. Жаңағы жалпы ауылды жерде отырған адамдарға, аналарымызға, соларға онлайн марафондарға қатысып азуға да болады. Тамаша, балнұр, құрметті қыздар, шынымен де егер артық салмақ болса, азам десеңіздер, мінекей мотивация. Ал енді артық салмақтан азудың жолдарын дәрігерлерден сұрайық. Олай болса, Айымен бірге медициналық орталыққа кеттік. Сәлем, Гүлбей, қалайсың? Бәрімізде сол, бала туғалы сол болып кетті ғой. Толып кеттің дейсің ба? Бәрінде сол. Ну, менде ол емес, конечно, сендерде сол. Анау кімді білесің ба? Хадишаны. Кеше екінші баласын тұт дәу сиырдай болып кеткен ғой. Ужас. Қазіндана эндокринолог ба, соған барып кеңес сұрап көрем сендер үшін. Не істеуге болатын, не жасау керек, қалай артау керектігін. Қазір барам, кезегім деп қалды. Мен бірге болыңдар. Дәрігер эндокринолог Жадыра ханым, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Енді сізге қояр сұрағым, әйел адам босанғаннан кейін оның гормондары өзгере бастайды. Жалпы гормон дегеніміз не? Жалпы гормон дегеніміз бұл ағзада бізде биологиялық белсенді зат болып табылады. Яғни өте аз мөлшерде бөлініп, ағзаға үлкен өзінің қызметтерін көрсетеді. Әйел адам босанғанға дейін ол салмақ жинайды аяғы ауыр кезде. Ал кейін босанғаннан кейін де көп әйел адам толып кетіп жатады. Қалай салмағын орнап келтіруге болады? Оның оған гормонның қатысы бар ғой? Иә, әрине гормонның қатысы бар. Әйел адамның жүктілік кезіндегі салмақтың қосуы ол физиологиялық норма болып саналады. Белгілі бір көрсеткішке дейін. Яғни әйел адам босанғаннан кейін салмақтың қалпына келуі бірден болмайды, міндетті түрде қандай да бір уақытта алады. Бірақ бұл кезде бір жайтты біз ұмытпауымыз қажет, өйткені әйел адам босанғаннан кейін гормондардың өзгерісі болуы мүмкін, гормондардың бұзылысы болуы мүмкін. Егер артық салмақтың себебі гормондардың бұзылысы болса, онда біз міндетті түрде эндокринологпен пациенттер жұмыс жасай отырып, осы гормондарды қалпына келтіреміз. Ал мүмкін е? Әрине мүмкін. Ал егер гормональды бұзылыстар болмаса, жай ғана артық салмақ сыртқы энергетикалық ресурстардың көп ағзаға түсуінен болса, бұл кезде біздің тағамдануымызды өзгертеміз әйел адамда, және де жалпы физикалық жүктемені көрсетіп, калорияларды азайтып, комплексті түрде оны шешеміз. Негізі статистика бойынша гормональды бұзылыстардан пайда болатын артық салмақ бұл 5% жағдайдан аспайды. Қалған қалған жағдайда ол тамақтануды және физикалық жүктемелерді ауыстыру арқылы қалпына келтіруге болады. Ал гормонды қалай тексеруге болады? Ең бастысы, егер жүкті әйел немесе жаңағы босанғаннан кейін әйелдер қандай да бір симптомдарын сезіне бастаса, біріншілікті деңгейде дәрігерге көріну керек. Ол терапевт немесе поликлиникадағы дәрігерге бірінші қаралады. Негізі гормондардың бұзылса, жалпы қан тапсыра отырып, осы қанның анализдері арқылы анықтаймыз. Содан зерттеп білуге болады. Әрине. Сізге көп-көп рахмет. Құрметті қыз-келіншектер, өздеріңіз көрдіңіздер ғой. Егер сізде қандай да бір гормондық өзгерістер болған байқасаңыздар, барып терапевтке тексерсеңіздер болады. Сіздермен бірге болған мен Бегмат Айым. Сау болыңыздар. Соңғы 20-шы ғасырдың басынан бастап бізде дүние жүзі бойынша, сонымен қатар Қазақстанда осы артық салмақпен күресу, сонымен қатар ересек емес балаларда да жиі кездесетінін байқап отырмыз. Бұл туралы әртүрлі ақпараттар немесе анықтамалар да шығып жатыр.
жүкті ана егер де жүкілікке дейін өзін дұрыс қарамаса, дер кезінде өзінің салмағына мән бермесе, тағамдануын дұрыстамаса, ол жүкіліктен кейін гормоналдық өзгерістерге, құбылыстарға байланысты тағы да қосымша артық салмақ болуы мүмкін. Ол әрине болашақ ұрпаққа, болашақ баланың да денсаулығына әсер етеді. Ол баланың артық салмақпен туылуына, оның кейін туа пайда болған басқа да ауруларына алып келуі мүмкін. Көп балаларда қазір біз кездестіреміз дискинезия желчевыводящих путей дейді. Өт жолдарының дискинезиясы. Бұл ең біріншіден осы тамақтану режимі бұзылысы. Мектеп кезінде де асханада тамақтанғаннан бөлек балалар сатып алып тамақ жегенді ұнатады. Осыдан 20-30 жыл бұрын үйден бір-екі алма, бір-екі алмұрт алып шықсақ, қазіргі балалар керешке, чипсы сияқты алып шығады. Ол басқа баладан көріп, соны алғысы келеді қаншалықты. Сондықтан осы орайда ағартушылық жұмыстар, жаңағы информация резистентная работа деген сияқты болады. Солар жүргізілген дұрыс деп санаймын. Ата-анасы менде, балалар менде. Сіз егер де өзіңіз балаға картофель фри жеме деп, бірақ өзіңіз сол тағам жесеңіз, ол балада түсініп қоюы мүмкін, түсінбеушілік, мен неге жемеуім керек, егер сізге ол болса деген сияқты. Сондықтан сіз өзіңізден бастауыңыз керек, ең біріншіден. На сегодня по городу Алматы женщин фертильного возраста 630 974, из них беременных 23 136. Детей в возрасте от 0 до 17 лет составляет 450 396. Стационарная медицинская помощь детскому населению оказывается в 3 стационарах города. Реабилитационная помощь в 5 стационарах. Функционируют 6 родовспомогательных учреждений, 2 из которых являются третьим уровнем. На новый год, 2023, планируется перевод второго родильного дома на третий уровень. Тем самым в городе будет оказана помощь взрослому населению и детскому населению в 3 родовспомогательных учреждениях, которые будут иметь статус третьего уровня. В Центре перинатологии и детской кардиохирургии с помощью уникальных методик лечат пациентов с различными, даже тяжелыми болезнями сердечно-сосудистой системы. С момента открытия данного стационара было проделано более 2500 операций на открытом сердце, благодаря чему снижилась смертность заболеваемости детей именно с врожденными пороками сердца. В детской городской клинической больнице номер 2 запущен инновационный вид реабилитации для детей на мультисенсорном тренажере. Это единственный тренажер по городу, по республике. Оказывает помощь детям с ДЦП, аутизмом, с мозговыми травмами, инсультом, болезнями Паркинсона и другими нейродегенеративными расстройствами. С 1 марта 2001 года в связи с увеличением детей с нейрохирургической патологией было открыто отделение нейрохирургии на 25 коек и 5 коек реабилитации. Но с апреля 2022 года количество коек увеличилось до 45 нейрохирургическом отделении и 5 коек реабилитационного характера. Здесь проводят операции на спинном и на головном мозге. В 2022 году организация получила премию «Алтын Шапагер» 2022 года. Заслуженно, коллектив работает, трудится. В Центре детской неотложной медицинской помощи совместно с кафедрой детской хирургии разрабатываются новые методы лечения, диагностические манипуляции, оперативные вмешательства, которые позволят снизить затраты на госпитализацию. То есть чем эффективнее метод, чем он оптимизирован, он дает возможность в меньшем количестве времени находиться пациенту в данном стационаре, тем самым снизить финансовую нагрузку на данный стационар. Были введены некоторые типы операций в 2022 году, как торакопластика при врожденной воронкообразной груди, пластика диафрагмы, лапароскопическая спленэктомия, лапароскопическая резекция дивертикула Меккеля, артроскопия у детей, трансперикулярная фиксация позвоночника на аппарате Страйкер. Воронкообразная грудина – это когда грудина имеет не ту форму, которую положено, да? Она вытянутой формы, выпячивание идет. И здесь проводится операция, когда ее возвращают в нормальное положение.
То есть когда грудина воронкообразной формы, она мешает функционированию в первую очередь дыхательной системы. Поэтому необходимо форму грудины восстановить. И вот она и называется пластика. То есть восстановление формы, физиологической формы грудины для того, чтобы дыхательная система функционировала как положено. Да? Один из методов, допустим, лапароскопическая спленэктомия. Это о чем говорит? О том, что не делается большого разреза, да? В трех местах делается разрез, и с помощью этого удаляется селезенка. Если ранее она удалялась за счет того, что делался разрез поперечный, да? И эта рана долго заживала, к примеру, скажем так, а если еще иммунитет у ребенка снижен, значит, длительность нахождения данного пациента на койке удлиняется. А данный метод операции он позволяет быстро, эффективно, менее кровно сделать эту операцию, что снижает и психологический стресс, наверное, после того, как ребенок просыпается, он не видит огромную рану у себя, да, на животе, а видит три небольшие отверстия, через которые была проведена данная операция. На особом внимании идет, как вы уже заметили, это обучение кадров, потому что если имеются обученные профессиональные кадры, которые работают в наших стационарах и на уровне ПМСП, соответственно, будет оказана высокоэффективная медицинская помощь населению города. Да? Вот только на уровне, по данным учебно-методического центра, на базе городского медколледжа было обучено более 660 специалистов, из которых 282 являются врачами. На постоянной основе проходят мастер-классы и привлечение зарубежных специалистов. Мастер-классы, они позволяют на постоянной эффективной основе обмениваться опытами. Страны, с которыми в последнее время мы работаем, это Англия, Россия и Израиль. Это те страны, которые мы активно сотрудничаем, да, с этими странами, не только с этими странами мы сотрудничаем. Да. Что больше всего привлекает, это актуальные наши акушерские темы, неонатальные темы. Да. Благодаря этим сотрудникам все вот эти виды операций, особенно в Центре перинатологии и детской кардиохирургии, они были внедрены. Это за счет того, что наши специалисты ездили на обучение туда, в зарубежные страны, специалисты зарубежного уровня приезжали сюда для того, чтобы на месте показать, как эти операции проводятся, насколько они эффективны, как их можно проводить с менее осложнениями. Да? Для нас интересно все, потому что медицина не стоит на одном месте, она развивается. А материнство и детство, вы знаете, является одним из актуальных вопросов. Поэтому среди врожденных пороков, врожденные пороки сердца, они выходят на первый план. Поэтому Казахстан, в том числе город Алматы, этот вопрос держит на особом контроле. Для этого открыт отдельный перинатальный центр, который занимается именно детьми с врожденными пороками сердца. И детки, у которых выявляется в антенатальном периоде, внутриутробном периоде, во время беременности выявляется этот порок, они целесообразно направляются именно в этот центр для того, чтобы там и маме оказать помощь, и тут же, если есть необходимость, после рождения, в течение нескольких часов, может быть, после адаптации этого ребенка, после подготовки к операции, здесь же на месте, не провезая его с одной клиники в другую клинику, здесь же на месте оказать помощь. Поэтому это очень такой актуальный вопрос, когда детям оказывается необходимая кардиологическая и хирургическая помощь тут на месте. И, соответственно, выживаемость детей будет выше, смертность будет ниже, и инвалидизация этих детей тоже будет ниже. Приезжают профессора, которые обучают наших специалистов. У наших специалистов они тоже берут тоже для себя какой-то опыт, знания и внедряют у себя. Белоруссия очень часто с нами сотрудничает. Нужно сказать, что в Белоруссии очень хорошие показатели по материнской смертности. У них, можно сказать, практически его нет. Поэтому специалисты приезжают к нам и делятся своим опытом, дают нам рекомендации. Это все воспринимается. Вся информация, которая поступает из зарубежных специалистов к нам, воспринимается нашими специалистами очень адекватно, очень отрадно. Это все используется в практике. В последнее время вот два раза приезжала ЮНИСЕФ. Они настроены на улучшение универсального патронажа. Да? Универсальный патронаж на уровне ПМСП
у нас он отработан, у нас он функционирует. Но для того, чтобы еще улучшить работу в этом направлении, мы сотрудничаем с ЮНИСЕФ. Универсальный патронаж, он направлен, универсально прогнозирующий патронаж направлен к комплексному подходу к семье. Когда мультидисциплинарная команда в составе специалистов полностью берет на контроль данную семью. В составе этой бригады могут быть психологи, социальные работники, акушер-гинекологи, акушерки, медсестры, которые, придя домой к беременной женщине, оценивают ее обстановку. Психологическую, социальную, юридическую, медицинскую сторону вопроса. То есть все в тандеме, в комплексе. В каких условиях живет женщина? Чем она питается? Кто ее окружает? Нет ли риска травмы для этой женщины? Нет ли в этой семье бытового насилия? Соответствует ли комната будущего ребенка тем санитарно-эпидемиологическим условиям, которым она должна соответствовать? Необходима ли, может быть, юридическая помощь данной женщине? То есть, когда женщине мы оказываем не только медицинскую помощь, но и другие виды помощи в тандеме, только тогда мы сможем оказать этой женщине помощь полноценную, и женщина может доносить этого здорового ребенка, и условия рождения этого ребенка в будущем его рост и развитие будет в более благоприятных условиях. Тем самым мы сможем снизить осложнение беременности, материнскую смертность, перинатальную смертность и детскую смертность. То есть вот такой комплексный мультидисциплинарный подход к самой беременной женщине позволяет ей дать возможность выносить и родить здорового ребенка. Құрметті қыздар, бүгінгі тақырып артық салмақ, ал оның психологиялық себебін дәл қазір біздің тұрақты психологымыз Алия ханыммен талқылайтын боламыз. Қыз-келіншектер көбінесе аяғы ауыр кезінде артық салмақ қосып алады. Психологиялық себебі бар ма? Иә, әрине. Жүкті кезеңде әйелдер өздеріне артық нәрселер, мысалы көбірек тәттілер, рұқсат беріп жатады. Себебі бұл өзіне емес балаға, баланың жегісі келіп жатыр. Ал менің қатысым жоқ. Меніңше бәрімізде солай жасадық. Сізде шығар, Айнұр, менде әрине. Біздің көп тамақтанатымыздан бөлек психологиялық факторлар да бар. Және олар біреу емес. Мен қазір бәрін атап өтем. Біріншіден стрессті жеу. Қандайда бір реніштерді жегідей жеу. Қорқыныштарды тамақпен, тамақ арқылы соның орнын толтырып жатады. Себебі бұл жағымды, бұл дәмді, бұл рахат сыйлайды. Мұнымен өзімізді жігерлендіріп, қандайда бір жағымды сезімдер сыйлағымыз. Өзімізге көңіл бөлгіміз келеді. Бірақ бұл дұрыс емес, басқа жолдар да бар. Айтқым келгені екінші нәрсе бұл балалық шақтан болуы мүмкін. Мүмкін сізге толықтау екеніңізді, сонымен қатар ерекшеленетініңізді көп айтқан болар. Көрші Машка әпәдемі, мүсінді, ал сенің ішің бар, семізсің деген сияқты. Яғни мұның бәрі балалық шақтан жиналады. Қыз өсіп, сымбатты болып кетсе де, әлгі қондырғылары өмір бойына қалып кетеді. Жүктілік кезде гормоналды фон өзгермелі уақытта біз көп тамақ жей бастаймыз. Өте көп жейміз және бізді осы қондырғы басқарады. Отбасылық өмір басталып, жұбайыңыз босанси бастап, ешқандай романтикалық іс-әрекеттер жасамаған кезде, әйелдер осылайша өзіне назар аударғысы келеді. Ал семіз адамдар, үлкен адамдар, толық формадағы адамдар айталық, бұған назар аудармайды және бұл енді аздап арықтасам, күйеуім мені байқайды, көбірек көңіл бөледі деген алданыштарға алып келеді. Әрине бәрі керісінше болады. Өйткені ерлер көздерімен жақсы көреді. Олар жүктілік кезінде де сымбатты болғанымызды қалайды ғой. Және төртіншісі өзін өзі қабылдамау. Яғни сырттай. Иә, менде бәрі жақсы, мен өзімді жақсы көрем, менде бәрі керемет деп айта аламыз. Бірақ шын мәнінде өз ішінде өз өзіңмен қарбалас болып жатады. Ол да кейде тамақтың арқасында жабылып жатады. Тіпті кейде семіз әйелдер, толық әйелдер дейікші, көп тамақ жегеннен емес, мүлде жемей қойғаннан толып жатады. Олар күні бойы арықтаймын деп, ештеңе жемей, кейін керісінше, үлкен, қалаумен,
тоңастықышқа қалай барып бәрін жеп қойғанын білмей қалады. Мұны бізде психологияда тамақтанудың бұзылу деп атай. Өзіңізде естіген боларсыз, адам үнемі сол жарыстың ішінде жүреді. Біресе тек дұрыс тамақтарды қолданып, өзім бірден шектеп тастайды, біресе шыдамы жетпей жарылып, бәрінде бірден жей бастайды. Тамақтанудың бұзылуы деген осы. Жүктілік кезінде кейбір қыздар, шынымен де балама дұрыс витамин жетіспей қалады ау. Я болмаса, олардың ата-аналары я кешке не ойбай тамақ жей дейтіндер бар. Сонда бір қорқыныш үрей ұялаған кезде не істеу керек? Я соны айтып беріңізші, негізі әйел балаға оның барлық витаминдері жеткілікті, солай ғой. Яғни ол жүкті болса, оның дені сау деген сөз, солай ғой. Сол жағын айтып беріңізші. Әрине, жүктілік кезінде гинеколог дәрігер әр түрлі пайдалы курстар жазып береді. Әр кезеңнің өзіне арналған дәрумендері мен жинақтары бар. Мысалы, мынаны осы айда ішуге болмайды, келесі айда ішуі керек деген сияқты, және міндетті түрде кальций қолдануды ұмытпаңыз. Үйдегілерге де немерелерінің аман туылуы үшін міндетті түрде бір табақ бешбармақ жеудің қажет еместігін түсіндіруге болады. Оны дәрумендер мен жемістермен толықтырамыз. Шын мәнде барлық азық түлік, барлық тамақ түрлері пайдалып келе бермейді. Ашып айтар болсақ, ұнды тағамдардың сізге де балаңызға да еш пайдасы жоқ. Тәтті де солай. Бала толған соң, өсе келе, сіз жеген тамақтарды қолдана бастайды. Себебі мұндайды жеу жатырда жатқанда әдетке айналады. Әлия ханым, мысалы үшін жүкті әйел босанды дейік. Босанды, бірақ босанғаннан кейін плюс 20-30 килограмм әлі де жаңағы қалып жатқан әйелдер бар. Ол әйел арықтағысы келеді, бірақ қалай арықтайым? Әрине, мотивация көп жаңағы күшті страничкаларды көреді, бірақ дегенмен өзін өзі қолға ала алмайды. Өзін-өзі қалай қолға алу керек, не істеу керек? Қараңызшы, біреу келіп сізді спортзалға сүйреп алып кетпейді ғой. Бәрі өз қолымызда. Яғни өзіміздің дамуымызға, қалыпқа келуімізге, денсаулығымызға тек өзіміз ғана жауаптымыз. Мұндай жағдайда өз-өзіңізге қатал атана бола білуіміз қажет. Өзіңізге жүр, ең болмағанда бесік арбамен серуендеп қайтайық деп айтыңыз. Бесік арбамен баламен жүріпте 10,000 қадам жасауға болады ғой. Яғни жағымды затты пайдалы затпен қосамыз. Ал тамақтануға келер болса, ол өте қолжетімді. Тіпті не жейтініңізді енгізсеңіз тамағыңыздағы ақуызды, көмірсутекті, майларды есептеп беретін қосымшалар да бар. Қазір бәрі бар. Бәрі қолжетімді. Бәрі өзімізге байланысты. Әйелдер өзін өзіне сұрақ қою арқылы. Дұрыс қой, ә? Да. Иә. Дегенмен бұл жерде ерлерге де айтарым бар. Сіздер де бұл процестің жылдам болуына әсер ете аласыздар. Яғни, әйеліңіздің әдемі болғанын қаласаңыз, оған арықта, толып кеттің деп айтудың қажеті жоқ. Керісінше, сен сондай сұлусың. Сен мен фитнес-клубқа барғым келеді. Сен мен билегім келеді деп айтыңыз. Ол сізге ұнамағаннан емес, сізге ұнағаны сонша, одан сайын сұлу болғысы келіп, арықтауы тиіс. Міне, меніңше осылай. Және менің ойымша, құрметті ер азаматтар, егер сіз әйеліңіздің фитнес-алға барған қаласаңыз, бөпелеріңізді алыңызды, жаным, фитнеске барып берші, мен қарай тұрайын деп айтсаңыз, керемет болады. Солай ғой. Ал құрметті қыздар, дәмді және дұрыс тамақтануды үйренгілеріңіз келсе, дәл қазір бізбен бірге болыңыздар. Өйткені, дәл қазір Әнжу бізге дұрыс тамақ жасауды үйретеді. Армысыздар, құрметті көремендер, бүгін ас үйде мен және Лана сіздерге өте тамаша ас мәзірін көрсететін боламыз. Сіздер дайын болсаңыздар, кеттік. Сонымен бізде артық салмақтан бүгінгі күнде тек қана үлкендер емес, сонымен қатар балалар да зардап шегеді екен. Артық салмақ неден пайда болады? Ас қимылдаудан, көп тәтті жеуден және де ұнды тағамдарды көп тұтынудан пайда болады екен. Ал олай болса, тұтынудан. Ал олай болса, салауатты өмір салтын ұстанудың ең басты қағидасы ол дұрыс тамақтану. Олай болса, диеталық өнімдерді сіздермен таныстырып, барлығын көрсетіп кетейін. Ең алдымен біз мынандай жасымықтан,
сорпа жасаймыз, крем суп жасаймыз, оны соңында блендерге айналдырамыз. Ал оны дайындау үшін сізге бір дана сарымсақ, содан кейін пияз дейміз, я сарымсақ дейміз кей кезде, бір картоп керек, және бір сәбіз керек. Жасымық, мынаның барлығын қорып алып, содан кейін қайнаған суға жасымықты саламыздағы, жақсылап тұрып, қайнатып, пісіріп алғаннан кейін, ол суығаннан кейін барып, блендерден өткізесіздер. Дайындау тәсілі оп-оңай. Ал екіншісі бізге қайнатылған күріш қажет, және де пешке піскен котлеталар қажет болады. Пешке піскен еттің түрі кезгелген фаршқа жұмыртқаны араластырып, артық ештеңе қоспай, тек қана сәл дәмдеуіштер қосамыз, тұз қосамыз, бұрыш қосамыз. Соның өзі жеткілікті. Әрлеу үшін бізге керектігі тек қана брокколи және майонез. Майонез болмаса, әрине артық салмақпен күресу кезінде біз қаймақты қосамыз. Сонымен, достар, менде барлығы дайын болды. Жасымықтан жасалған сорпа, содан кейін кептірілген нан, мынандай котлетам дайын болды, қайнатылған күріш. Ал енді барлығын бірге жинайық. Әрине, балалардың тәбетін және қиялын арғарай бесендетеміз. Ол үшін бізге керегі ең бірінші мынандай котлет. Бұл котлетті біз бұлай қылып пісіргенімен, енді бұны отағасына бересіздер, ұсынасыздар, немесе қонақтарға дәл осы қалпында. Ал балалар болатын болса, онда бізге бұны сәл-сәл дөңгелетіп, қойдың басы етіп кесіп аламыз. Міне осылай. Бұл қойдың басы болсын. Ал егерде сіздің ас қорыту жүйеңіз дұрыс жасамай, артық майлар көп жиналып, өтіңіз толып қалып, жүрегіңіз көп айнайтын болса, ол да ішек жолдарының дұрыс жұмыс жасамауына, және де ас қорыту жолдарының жұмысы бұзылып, сізге сондай бір жағымсыз сезімдер сыйлайтын болса, онда міндетті түрде гастроэнтеролог деген дәрігердің көмегіне жүгінесіздер. Содан кейін, ал егерде сіздің салмағыңыз 100-ден асып, кәдімгідей семіздік деген ауруға шалдығатын болсаңыз, онда міндетті түрде кардиолог деген маманды өтесіздер. Жүрек қан тамыр жүйесін тексеретін маман ол флеболог деп аталады. Флеболог деген көбінесе аяқтың варикозна расширение вен деймісінің варикоз үлкейіп кетеді ғой. Соны тексеретін маманға барыңыздар, үйткені адам баласына ең бірінші тромбы бар ма, жоқ па деген сұраққа өзіне жауап алу керек. Тромбы болатын болса, жаттығулармен айналысуға мүлдем болмайды екен. Мен болдым. Бәрекелді, Лана, сен сонда керемет жансың. Жарайсыздар. Келесі бағдарламада қоянды міндетті түрде жасайтын боламыз. Міне достар, қиын емес оп-оңай. Әрі дәмді, әрі пайдалы. Я, Лана, саған ұнады ма? Я. Маған ұнады. Балалық шағыңыз есіңізде ме? Көкөністер мен дәнді дақылдардан бас тарта алмаған кездер. Жаныңыз әркім құмартын құрай мен мармалаттығы алайды. Мини доктор миньон дәрдәрмендер. Оларген балалық шақ жарқын. Күніне бір ғана пастилка. Дәрмендік қуат. Мини доктор Энерджи дәрмені миньондары. Әр пастилкадағы күш пен қуат.
Армысыздар, құрметті қыз-келіншектер, оның ішінде аналар, мен сіздермен осы студияда қауышып отырғаныма өте қуаныштымын. Сіздердің көкелеріңізде жүрген біраз сұрақтарға қазір жауап алатын боламыз. Алдағы айтып кеткен тақырып, мамандар жауап берген тақырып, артық салмақ. Әрине, өкінішке орай артық салмақ тек қана аналарында емес, сонымен қатар балаларында көп кездесетін жағдай. Ал бүгін осы сұрақтарға жауап беретін менің студиямдағы қонағым Рамазанова Шолпан Хамзаевна, жоғарғы санаттағы дәрігер, педиатр, медицина ғылымдарының кандидаты және де Қазақ ұлттық университетінің доценті. Қош келдіңіз. Рахмет. Шолпан Хамзаевна, әр сұрағына сізден тамаша жауаптар алам және есіме сақтап, үйге жеткенше соның барлығын пайдаланып жатырмын. Шыны керек, пробиотиктер мен омега 3-тің адам ағзасына, баланың ағзасына көп деген әсерін мен сізден естіп біліп жатырмын. Әрине, оға дейінде қолданатынбыз, бірақ оның түп тамырында қалай ол ағзаға барып әсер ететіне сізден естіп, сондай бір қарным тойды десем де болады. Кішкентай балалар өкінішке орай үйдің тағамын жемейді, я? Бізде дұрыс тамақтану десең, оларға не түрі ұнамайды, не исі ұнамайды, кейде бас тартып қашып жатады. Олардың жейтіндігі фастфуд, жаңағы фри дейміз, пицца дейміз, бургер дейміз, соның барлығын балалар сүйсіне жейді. Соның салдарынан газды, тәтті сусындардан артық салмақ жиналады. Оған қоса әрине өсіп келеткен ағзада да олардың серотонин, дофамин, меланин деген гормондардың жетіспеуінен деп те ойлаймын мен. Өйткені соны бала дұрыс ала алмаған кезде оны тамақпен басатын сияқты. Көбінесе бұл әйелдерде кездесетін жағдай, бірақ баланың да бойынан кездесіп жатады. Өйткені гаджет пайда болғалы бері, телефон пайда болғалы бері балалар соны мультикті көріп отырып, дұрыс тамақтан да қалады, дұрыс ұйқыдан да қалып жатыр. Сол орнығып, орнына тұру үшін, және ұйқыға дұрыс кетіп, ағзаны дұрыс қорытып, артық салмақ жинамау үшін қай дәрумендерді қабылдаған дұрыс? Әнжу, дұрыс айтасыз. Қазір әлем балаларды азғыратын түрлі факторларға толы. Ең алдымен бұл, әрине, фастфуд. Бұл, әрине, дұрыс емес өмір салтын алып келеді. Гаджеттер өмірімізге енді, балалардың көп ақпарат алуы өте маңызды, бірақ өкінішке орай, оның минусы да бар. Бұл гаджеттер мен балалардың қозғалысы азаяды, және мұның бәрі балалардың артық салмағының пайда болуына келеді. Артық салмақ – бұл өте үлкен мәселе, бұл жаһандық мәселе. Бүкіл әлемдегі балаларға әсер етеді және оны кешенді түрде шешу қажет. Әрине, балалар спортпен дамыту керек. Балаларға дұрыс тамақтану мәдениетін сіңіру керек. Бірақ одан басқа, дәл қазір біз осы артық салмақпен ауыратын балалармен нақты не істей аламыз. Біз оларға пробиотиктерді беруіміз керек. Неге? Өйткені балалар асқазан ішек жолдарына пайдалы емес тағамды, олардың жасына сәйкес келмейтін тағамды көп мөлшерде қабылдағанда, тұтынғанда дұрыс сау ішек микробиотасының теңгерімсіздігі орын алады. Яғни біздің асқазан ішек жолымызда пайдасыз микроорганизмдер пайда болады. Олар басқа нәрселермен қатар артық салмақтың дамуына ықпал етеді. Сондықтан біз пробиотиктерді, пробиотикалық препараттарды тағайындау арқылы сізбен осы мәселені түзете аламыз. Әрбір ана осыны ұмытпағаны жөн. Шынында да дұрыс айтасыз, мен естігім бойынша бір керемет дәрігер айтқан екен, адамның денсаулығы оның ішек жолдарында дейді екен. Өйткені біздің ішек жолдарымыз, біздің иммунитетімізге тікелей байланысы бар екен, ал балалардың ішек жолдарының ең басынан дұрыс қалыптасып, жұмысының дұрыс қалыптасуына, оның тікелей мінез құлқына өзінің қатысы бар екен. Сол себептен пробиотиктарды міндетті түрде қолданып тұру керек, бірақ дәрігердің нұсқаулығымен. Мен өз тарапымнан ана ретінде әрқашанда қасымдағы жүрген барлық құрбыларыма айтып кеңес етіп жүремін. Балаларға беретін
кешенді түрде қолданатын дәрумендер ол Лактобаланс Kids, мини доктор Омега 3 және мини доктор Energy. Шын білсем, мен аяқ мауыр кезімде осындай тағамдар жейтұғымын. Бірақ өзіме өзім сөз бердім. Босанғаннан кейін 6 айдан кейін қалпыма келем деп. Сөзімде тұрдым. Дұрыс тамақтанам, спортпен шұғылданам. Білесіздер ме, бұл оңай емес, бұған да бір мінез керек. Сондықтан да мен сені жемеймін. Сені қазір күйім жейт келген кезде. Ал мен сені жеймін.